Өткен аптада Байзақта балалаған майда мароккалық шегірткеден жергілікті бұқара жайылым жерімізді жайпап, егіннің есін шығарама деп қамыққан еді. Енді шегірткеден шығын келет деуге негіз жоқ дейді аудан басшылығы. Өткені Байзақта қазір қара шегірткемен күрес күшейді. Жоспар бойынша 65 мың гектарға жуық алқапқа химиялық өңдеу жүргізу керек болатын. Ал жоспар 35%-ға ғана орындалды. Меже, мерей, майқат баса да 6 трактор, 3 әуе ұшағы, 12 бүріккіш техникасы қазір құжынаған қара жәндікпен арпаласып жатыр. Арнайы мамандардың айтуынша, шегіртке қазір жетілдеу сатысының екінші кезеңде. Әлі қанаты қатаймат, ұшалмайды деп отыр. Енді міндет мардымды орындалса, мұқым елдің жыл сайынға мәселесі бил шығын келтірмейтіндігіне сенімді. Айта кетсек, қазір зиянкестен ауданда мал өлімі тіркелмеді. Ал залалсыздандыру жұмысын жұмысшылар екі ауысыммен атқарып жатыр. Енді күрес нәтижесін егін жинау науқанында белгілі болмақ.